Кучардың әні емес пе? Құндыздың қазір жалпы кім біледі кешқандай қатысы жоқ қой. Әлде бар ма? Әркімнің өзіне тиесілі әні болады ғой. Шақмырза, мен де хотя бы әні қалдырыңыздаршы деп айтайын деген ғой. Сенікі басқа ән еді ғой, қайсы еді? Кетті лақ толы тыңдамайды деген. Неге соны қойса да болады? Жоқ, бізде бар ғой. Мұратты күшті қылып шақырайықшы. Мысалға, біз енді ортада Дәулет пен Балназ махаббат символы ғой енді. Иә. Енді біз енді пока символ бола алмай отырмыз, бірақ та енді мен Мұратым деген нен өзінің туристический компаниясының символы ғой. Сондықтан сөйтіп шақырайықшы деп айтайын деген жарайды. Өтпей қалды кішкене, иә. Бірақ сені кәдімгі Дәулет пен Балназымның арасында болып жатқан дүниелер кәдімгі ашуына, ызаңа тиіп жатыр. Психология бойынша, яғни адамның бойынан не көресің және сенің бойыңда не бар, сол саған қатты ұнамайды дейді. Не дейсің? Мен негізінде соны айтып тұрмын ғой, негізі Нұрлан ойымды оқып қойды. Басымнан өткеннен кейін Балназымнан өзімді көріп тұрмын да, сол кездегі ақымақ құндызды көріп тұрмын деп айтқым келіп тұр. Бірақ енді Балназым менімен жасты ғой қазір. Енді махаббатқа мас болып жүргеннен кейін көп нәрсені көрмей де тұрған шығар. Мүмкін мен бірдеңені білмейтін де шығармын, кім біледі. Бірақ та бұл тек қана Балназымды көре алмағаннан емес, Балназым қыз болғаннан кейін Балназыма қыз ретінде тиісіп жатқаным ғой, кішкене қателеспей есіңді жиышы. Мен айрылып кетті деп жатқан жоқпын ғой. Бұл тиісуді емес, жанашырлық. Бұл жанашырлық болшы. Бірақ Мейірбек, рахмет. Бірақ Мейірбек оны басқалай түсінген екен. Негізі мен Мейірбекті де адам ретінде өте қатты жақсы көремін. Айттым ғой мен алдында да. Болса Мейірбек сыртта өте жақсы ашық жігіттер, мұндай келген кезде қысылып қалады деп қана айтқан болмаса, білмеймін, бүгін маған яқ дауыс бергенде мен көңілім қалып отыр негізінде. Және кәдімгідей сонда да құндыз жабылған тақырыпты қайта-қайта айтудың қажеті жоқ. Сенің өміріңде сондай болған, бірақ не надо вообще, что барлық қыздар сондай, дос қыздар, достық бар ара қатынаста. Және мен айтқан болатын, братан дейтін қыз ол, андай бір қыз сияқты қарамайды, дос, реально дос, құндыз. Сені білмеймін, көрсетем ба? Айтасыңдар ғой, ескі тарап неге жабылған теманы аша бересіңдер, өздерің ғой сол жабылған теманы аша бересіңдер қайта қайта. Біздің жаңа тарап қашан көрдіңдер сендер осы сендердің жабылған, мысалы Камила бүгін Камиланың жабылған темасын қайта қайта ашып қоймайсыңдар сендер. Мүмкін қателікті өздерінен көресіңдер сендер. Қателік дегенде біз оны айтып жүрміз бе, сол дос қыз туралы айтып жүрміз бе қазір қайта қайта? Жоқ, ол тақырып жабылған, сендер оны қайта қайта аша бересіңдер. Және де ең басынан Құндыз неде сұхбатта отырған кезде былай айтқан болатын, біз де Дәулет пен Балназым сияқты осылай тезірек парамыз келіп деген сияқты сонда айтқан болатын. Мен айттым, бізге қызықпай қойыңдаршы дедім, бізде қаншама проблемалар бар, не надо типа сонда. Жарайды енді, Дәулет пен Балназымның мәселесі бөлек бір тақырып, бірақ сенің қонжығың бар ғой, қонжығыңды шақырамыз ба? Шақырайық. Символ ретінде Мұрат қонжық келсін онда ортаға. Шошыттың ғой құрсын, енді таяқ жей ма деп айтайын деген ғой. Бүгін ана қалыңыз қалай? Сол жігіт пе әйтеуір ең бас ішінде отырған? Сөйлеші. А микрофон берейік па? Микрофон беріңдерші. О, ақерке жүгіріп бар. Иә, сөйтесіз ғой деймін. Иә, басын айтпесе жеп қоя бересіз, жеп қоя бересіз. Қайырлы күн бәріне. Естіліп тұр ғой? Иә, иә. Сәлем бәріне, қайырлы күн. Киіміңіз қайда? Иә, бүгін айым жалаңаш келді. Сөйтіп жалаңаш келді. Негізі бар еді, оказывается, андай бір значок бар, сол мен шығуға алмайды екен, сосын шешіп тастадым. Одан да жалаңаш шығайын дедім. Жоқ, жакет болып еді үстінде, оны реклама деп. Иә, жалпы негізінде кішкене қорқытып жібердіңіз ғой, мен ондай ренжітетін ештеңе айтқан жоқпын. Мен тек эфирде тиісемін ғой, жалпы өмірде тиіспеймін негізі. Бір видео көрдім, екінші қонжықпен төбелесіп жатқан. Мен үшін төбелесті ғой екеуі. Сен үшін екі қонжық төбелесті. Мен төбелес деген жақсы көремін, мен шахмырза. Жігіттер особенно төбелеседі ғой, селт етпей бүйтіп көзін бақырайтып қойып отыра беремін негізі. Ал қонжықтар төбелесеші? Қонжықтар, олар тәтті төбелеседі. Тәтті төбелеседі. Бір видеосы бар дейді, дайындап алып келген, бірақ ол жақта қонжықтар төбелесіп жатқан жоқ, өйткені біз эфирде ондайды көрсетпейміз деп қойсақ. Жоқ, қалжың, әрине кездесуден видео топтамасы бар екен, соны көріп жетпеді. Махаббаттың мәңгі көктемі, алға
Кинода да осылай отырдыңыз ба? Мәс саған. Я, кинода да осылай отырдым. Бір үйге қайтып келген кезде бір кем дегенде 4 литр су тер кеткен шығар, е? Бұл кісі қозғалсашы, резко қозғалса, бәрін қиратып өтеді де, соңымен айтқан, мен жаққа қарамай отырсыз деген ғой мен. Еше басы ауыр ғой. Жена кинотеатр несі қоятын жері ыңғайсыз ғой. Әйтпесе бір шетіне саусағын, шынтағын тығып алып та, не қоятын жерге шана? Стақан қоятын жерге, шынтағын тығып алғанда басын ұстап отыр, ауып кетпес үшін. Бас ауып кете береді екен де, қайта айтты. Қызық негізінде. Еше жақсы, вообще қызық. Суды қалай ішті? Ана трубочкасымен арнай алды да, трубочканы астынан бүйтіп тығып ішті, в общем. Яғни түрін көрген жоқсың? Әлі көрген жоқпын. Әлі көрген жоқсың. Көрсеткен жоқ. Бірақ енді ерекше бір кездесу болыпты, өзіңізге қалай? Андай күшті, андай романтик екен да. Неожиданно болды. Негізінде өзінің ұсынысы болды. Ойлап қалмаңыздар. Мен Камиламен барғанмын негізі кездесуге. Бірақ өз айтты, қасыңа құрбыңда бол, өйткені менің қасымда жаңағы дос. Жоқ, қонжық туралы айтпаған ғой. Дос балам болады деді. Өйткені бұл кісіге кішкене ыңғайсыз екен жалғыз өзі жүргенше. Ана телефон бірдеңе ұстаған кезде қасына көмектесіп, телефонды алып беріп, өз үшін жауап беріп отыратын адам керек. Дұрыс қой, оның үстіне құндызбен кездесу болса. Иә, жалғыз жүрген болмайды дегеніңіз ғой. Сол Камиланы алып алдым, и Камила қызықтың бәрін көрді. Негізінде андай бір-біріндеп келді да маған. Бірінші басқа адам келіп, жаңа сыйлығын ұстап кетті. Одан кейін екінші адам келіп сыйлығын, сонымен үшіншісінде өзі гүлмен келді да. Бірақ бұл кісі жалғыз. Иә. Екі адам ғана келе ме деп едім, бұл кісі көп болып келді, в общем. До такой степени қорыққаннан 4 адам болып келген ғой. Мәссаған. 4 адам, 2 адам, 2 қонжық. Иә, командам ғой, біреу камераға түсіреді, біреу жаңағы идея бойынша 4 адам керек болды сол себептен. Басында бірінші адам просто шоколад апарып тастайды қағазбен, екінші аю не шар апарады, сосын мен гүлмен барамын, сондай идея болды. Сөйтіп қонжықпен кездесу ерекше өткен сияқты, бірақ енді мен елестетіп жатырмын да кездесуді, жаңағы кинотеатрға барғанын, жаңағы таксиге мінгенін. Бір ерекше дүние болып жатыр, қонжығымыз бүгін түрін көрсете ме? Ақтөбелік қонжық қандай екен? Ішінде кім жасырулы? Жарнамадан кейін. Естіліп тұр ғой. Мен екінші кездесуде, возможно, шешем деген едім. Мүмкін деген бе? Мүмкін. Қаша қоямыз, Шах мырза. Ренжімеңіздер, оның себептері бар. Келесі эфирде, егер болып жатқан жағдайда, міндетті түрде шешем. Мен екінші эфирде шешем деп айтқан жоқ мешкімге. Бәлкім деп айттым. Қожа Мұрат, ренжімеш, мен өз ойымды қоса кетейінші енді. Просто мына жерде барлығы шынайы да, әңгімелерің барлығы шынайымыз, шынайымыз дейді да. Негізі, на самом деле, шынайы емес адамдар солай айтады да, негізінде. Бұл бір. Екіншіден, мен мысалы, маған қыз келетін болса, үміткер болып, осы маска киетін болса, мен бірден талап етем шешуін. Өйткені мен көруім керек адамды. Кіммен танысайын деп жатырмын бұл жерде деген сияқты. Құндызды осы жерден көруге болады, құндыз қай жақтан шынайы болады. Адамды да түрінде көрген жоқ, еще онымен өмірі көрмеген адаммен кездесуге барады да адам деген. Қыздар түрге қарамайды ғой. Қалай деймін да, оның үстінде мына жердегі Қожа Мұрат жаңағы әлі де шешпеймін деп отыр маскасын. Неге сен мынандай қонжықты кидің, неге жай маска кимедің? Бұл сенікі жаңағы коммерческий ходың ғой негізінде. Өзіңнің бизнесіңді дамытуға келдің ғой, мойындасайшы. Сен қыз алайын деп тұрған жайың жоқ, Қожа Мұрат. Сондықтан мынандай клоунадан дым қажет жоқ, шын айтамын. Шынайы жобаға келдің ба, шынайы нету керек, ана ойнатпайды, ойнатудың дым қажет жоқ. Мен шынайы айттым онда, міне. Шындық керек қой осылай. Так, өте дұрыс айтасыз, бірақ та мен ешқандай ешнәрсені жарнамалауға келіп тұрған жоқпын. Бұл маска киген себебім шамалы креативный болсын деп, біріншіден. Екіншіден, Құндыз бірінші ішкі жан дүниеме қарасын деген оймен келген негізі. Сол себепті кездесуге де барғам, қалай екен бірінші ішкі жан дүниемен танысын, содан кейін егер ұнап жатқан жағдайда ол түрге қарамайды деп ойлаймын. Сен бауырым, сен қандай адам екенін көрмей жатып, ішкі жан дүниең қалай біледі ол? Айтасайшы, Асеке, бір минут. Мен түсінетін едім да, сен жаңа шынайы немді көрсін деп айтып жатырсың ғой. Бірақ сен осы қонжыққа байланысты бизнесің болмағанда түсінуге болатын еді. Сен соған байланысты бизнесің бар ғой, сен арнайы осыны киіп отырсың да бұл жерде. Бұл жерде қандай шынайылықты айтып отырсың сен? Кімді алдап отырсың сен? Ең әуелі сен өзіңді алдамасайшы, сен болашақ аманат ететін бір қызды, болашақ жарыңды іздеп келіп отқан емессің ба мына жерде? Сен ең әуелі өзіңді алдап отырсың қазір, бізде емес. Шынымен бауырым, сен бұл жерде балабақшаға келіп отқан жоқсың, үйленетін алаңға келіп отырсың.
Жоқ, мына жерде Instagram белгілеп кетіп, парақшасын белгілеп кетіп, реклама болып отқан жоқ, сырты жоқ, еш нәрсесі жоқ. Ішкі жан дүниесін білгілеріміз кеп жатыр дейді да. Ішкі жан дүниесін білдіңіз бе, Қонжық мырза? Біріншіден ол менің ішкі жан дүнием білсін дегенде. Құндыз, білдің бе ішкі жан дүниесін жігіттің? Жоқ, негізінде айтып жатсыздар ғой енді, несін, маскасын шешсін дегендей. Мен үшін де бұл үлкен сынақ болып отыр, өйткені біз бірден бет әлпетіне қараймыз да, өзім де айттым ғой, түр әлпеті мені қызықтырмаса, мен ішкі жан дүниесіне де көңіл бөлім келмей қалатын кездерде болады. Бірақ та бұл жерде қазір мен үшін өте қатты құпия болып тұр да бұл жігіт. Бірақ сөйлеген сөзі, айтқан әңгімесі, істеп жатқан ісі мен үшін өте қатты қызық, және де менің көңілімді аулап жатыр десем де болады. Сол себепті түрі әзірге мен үшін қызық емес болып тұр. Алдағы уақытта шешіп жатса, сол кезде көреміз, бірақ маңызды емес деп ойлаймын уже. Өйткені сен уже оның қылығына істеген ісіне уже ғашық болып қалған жағдайда түрі уже маңызды емес болады. Иә, мына жерде ағырке маркетинг жайлы сабақ берем. Жаңа реклама, реклама, эмблема жоқ, ештеңе жазу жоқ, страничкасы жазылмаған дейсіздер да, негізі ондай емес. Рекламаны осылай да көрсетуге, бұның өзі уже жарнама, форманы киіп шыққанның өзі жарнама. Қазір телевизорде көріп отырған адам, керемет екен, күшті ойнатады екен, осыны бір праздникімізге шақырайық деген сияқты, уже жарнама кетіп жатыр. Маған тіркеліп кетіңіздер деген емес, сол себепті мен алдында да айтқан болатын. Бірінші кеңес, жарайды келдіңіз, бәріміз күштілеп қарсы алдық. Жұмыс істемеймін деді ғой. Істемеймін деп жатыр, мүмкін досынікі шығар, білмейміз ғой қалай не істеп жатқан. Бірақ енді жаңа ішкі жан дүниемді білсін де, сіздің ішкі жан дүниеңізді білген шығар, таныған шығар, енді ары қарай уже түрді көрсету керек шығар, білмеймін. Бет алшылмаған қыз сияқты отырып, қашан бір бет ашар жасап, может сөйтіп ашатын шығармыз. Жалпы бетіп алып қарағанда қандай мақсатпен келгені шынымен де белгісіз ғой, бірақ сен өзің айттың ғой, бұл Қонжық біздің компанияның символы дедің, иә? Солай ма? Иә, иә. Болды уже, арада уже белгілі уже символ болғаннан кейін осы символмен шығып жарнамасын жасайды. Қарашы былай, Маратжан, түріңді ашқаннан кейін дедің ғой, мүмкін ұнайтын шығар деп. Түріңді ашсын да, Құндыз тұрып, маскаң киіп жүре бересің, сен не істейсің сен? Нұрлан, өздерің неғып отырсыңдар мында? Өздерің өздеріңе жарнама болып отырсыңдар ғой осы жерде. Киіп кепті, не болыпты, бір романтика істейін деді қызға, әлінге де мысалы құпия болып қыздар жақсы көреді ғой романтиканы. Бүгін ашса болады ғой. Енді бүгін аша ма, ашпай ма, өзінің выборы шығар. Енді біз Свободный Қазақстанда тұрамыз ғой, өзі біледі. А сен Қазақстан жоқ, көшеде жүрсе үндемейсің ғой, біз енді арнайы уақыт бөлеміз мысалы. Данияр, бір қазақ жігіті, бір Қонжық қазақ жігітінің көтерілгенде не тұрғаның бар? Не нәрсені көре алмайсың? Көтерілсе көтерілсін, реклама жасаса жасасын, главный екеуі қосылып кетсе болды емес пе? Жоқ, осы жерде мен сияқтылар, ана Құндыз сияқтылар шырылдап, жылап, адамдар қарайды, осындай проходной двор ретінде осындай келеді, өздерін жарнамаларын жасап кетеді, әділетті ма? Жарнамада емес, қыз ұнатып отыр, бастысы Данияр қыз ұнатып отыр. Осындай кезде қазақпын, бір қазақтың інісі деп бір ниет қамаңдаршы. Жоқ, біреу көтерілсе, білесің ба, қазақтардың бір ақ минусы бар. Біреу көтерілсе, аяғысынан жармасып қайтын жерге түсуіміз керек. Көтерілу үшін, көтерілу үшін бұл жерге келудің несі жоқ, мағынасы жоқ. Бұл жерде мысалы біздің демеушіміз, Альбени оны жармалаймыз, бізге демеуші да, бірақ бұл ешқандай біз демеушілік жоқ қой, просто өзінің істейтін кетіпқалды. Данияр, сен айтып тұрған сөзің кішкене шындығы бар, бірақ екінші жақтан мысалға жаңа Құндыз айтып өтті ғой эксперимент ретінде деп, шынымен де біз бірінші адам түріне қараймыз, одан кейін барып ішкі жан дүниесін білеміз. Жоқ, маскасын енді маска кисін, мынандай Қонжық емес, обычный маска кикпесін, енді өзі қара, данияр қара, өзі осындай компания істейді екен, өзінің жаңағы книжкасы бар екен, неге шықасамағанға бар затты неге басқаларды іздеп жүргенге мысалға. Мынандай киіп терлеп кинода отқанша маскамен жүре берсің, жанында не қиындығы бар? Арнайы жарнамалап жатыр. Студияға келіп өзінің кәсібінің жарнамасын жасап жатыр. Не деген сөз? Сен мойындайсың ба? Жігітше. Қоса кетсем бола ма? Тихо, Мұратжан, сен мойындайсың ба мынау жарнама екендігін? Жоқ, мойындамаймын. Неге онда маска кимейсің мынаның орнына? Себебі мен сияқты аюлар Қазақстанда біршама бар. Неге именно мен деп ойлау керек мысалы осы аю деп? Негізі бар ғой, осы студияға келіп өзінің жаңағы кәсібін жарнамалаған мысалдар болған, және енді Мұратқа тиесілі ме жоқ па оны видеодан көрейік. Альбенидің әрбір тілімі сізді фындық қосылған қою кремімен таң қалдырып, карамельді толқынмен баурап алады. Альбени шоколады. Үш түрлі айрықша дәммен. Өзіңізді еркелететін кез келді. Шах мырза, Камила енді сен жеш деп жатыр, айтпесем барлығы шоколадтың барлығын жеп қоясың. Семіріп жатсың дейді. Семіріп жатсың дейді. Бірақ қалай тоқтайсың? Тоқтай алмай жатырмын. Өте дәмді. Жей бергің келеді, жей бергің келеді. Мен негізі жарнамада жеп бітіремін осыны. Сол эфирде жеші өтініш, айтпесе мен ғана жеп жатқандай көрінемін. Негізі бар ғой, бір жақсы жағынан да ойлап көрейінші. Мен сенің пікіріңе толығымен қосыламын, Данияр.
Bırak belki mesela türün kursetugi yalatmış var. Şontay, Ерлан сөйттіріні көргім. Ерлан бар, Шонтай, примерно соған сөйттірі. Жоқ, мен жалпы бір Алланың берген түрінен ұялмайтын шығар енді адам. Бірақ енді бір ұялатындай бір ақаулық бар шығар бетінде, қайдан білесіздер. Мен примерно көргім. Яғни, мысалы, кейбір кездері, мысалы, жарты бетке қалмен туылатын адамдар болады. Немесе, мысалы, жарты бетіне ісік басқан, мысалы, қаншама мысалдар бар. Жақында бір американдық блогер қызды көрдім. Енді ер азаматынан бір жөн ғой. Мысалы, қызға ол ерекше қиын. Мысалы, беті кәдімгідей қатты ісініп, мысалы, қоңыр болып кетеді. Бәлкім сондай бір демесі бар шығар, түрін көрсетпей отырған. Бәлкім. Бірақ сондай жағдай болса, жоқ, түсінбей, түсінеміз емес. Жан дүниесіне қарамайтын еді. Құныңызға ең әуелі жан дүниесі жарайды ол. Бірақ түрі сондай не болса, ол қарамайды 100%. Негізінде бар ғой, Даниэльға келген үміткерлердің барлығы енді бұрын-соңды отбасылы жана болған қыз-келіншектер ғой. Сен бірден енді мен талабыма сай келмейсің деп қайтар жеріп, позор қылып қайтарғанша мүмкін жігіт ойлайтын шығар, мен үшін бір үш кездесу ол нақты шешім. Егер де қыз мен үш кездесу ұнатса, мен сол киген маскаммен кетіп қалай, мен ешкім көрмесін, позор болмай деп ойлайтын шығар мүмкін. Ал сендер сен Диар мысалға отырған жерінен бірінен ажырасқан бетіне басып шығарып сала беретін болсаңдар, үміткер қайдан келеді сендерге? Жоқ, неге Диар көшіп кетті, мен жалайды жаңа. Сонда ажырасқан адамдар келді. Мен тағы да қайталап өтейін. Мені жаңа Мадина айтты да, үміткерлерге сыйластық көрсетпейді дейді да, вот объективті ойламайды да, просто білмеймін, санасы жетпей ма. Мен сондай, менде анық жазылып тұр да, бұрын соңды тұрмыс құрмаған қыз баласын күтемін деп қызылмен бояп жазылып тұр. Соны оқып тұрады да, и көреді Даниярдың ақкөңілділігін пайдаланып, и келеді, танысады, сырласуға барасың, кездесесің, ол қыздарға дым ренішім жоқ, әрине сыйластық танытасың. Солай сыйластық танытқанда Мадина сияқтылар көрмейді, Құндыз сияқтылар, еще бір рет емес, біреуін айттым, қайтады, мен танысамай кеттім, әрине ренжімеңіз. Тағы да біреу келеді, дәл солай қайтарам, одан кейін үшіншісі келеді, дәл солай қайтарам, төртіншісі келеді, дәл солай қайтарам. Бірақ айттым мен редакцияның несіне, маған енді сонда келетін болса, мен қабылдамаймын. Одан кейін шымылдық тұрады, например, шымылдықты ашпаймын, егер бұрын соңда тұрмыста болған болса, маған мынау сияқты бір нәрселер реклама керек емес маған, расын мен айтамын. Мынау не деген көкірек шымылдығы, бұл ерекше қатысушы болып тұр ғой, бізге ерекше адамдар да келді ғой. Ол да адам ғой, оған сонша тіреліп отырсың, бұл жерде ол деген өзінің істейтін жаңа аниматорды жұмыс істеймін, осындай компаниядан келдім деген жоқ, бұл жерде тек қана құнсыз болып келіп отыр, сен не істеп отырсың, ақшасын көре алмай отырсың ба, ол сияқты ақша тауып қояр деп. Кумаш, жоқ, символ ғой. Мынау, мынау деп. Жоқ, қарашы, сен қанша рет жыладың, не? Камила, саған обидно емес па? Нервің кетті, Дәулетті үйіне шақырдың деген қанша хейттер кетті жатыр да? И соны адамдар көреді, қаншама адамдар көреді, рейтинг көтеріледі, и осындай проходной двор ретінде пайдаланып, осындай жарнамалап кетеді өзі. Жоқ, сен қайдан білесің ол адамның қандай мақсатпен екенін? Бұл жерде жарнамасын жасап отқан жоқ қой. Киімі айтып тұр ғой, сен соқырсың ба, көзің дауыстайшы. Осы арқылы іс-әрекеттер арқылы бұл балаға да оңай дейсің ба, мысалға Осыяққа келіп айтып сен, осыяққа келіп қана осылай аю болып шықса, бір жөн, сыртта барып құныңызға, міне мен осындай түрім десе, бұл бала осылай даже киноға да барып, ыстықтап қиналып жүр. Сол қызға жұмбақ болу үшін. Саған просто неге маска кие салмайсың? Криктің маскасы, ужастиктің маскасын неге кие салмайсың? Денен киімін көрініп тұра бересің. Неге? Неге именно қонжық? Данияр, саған бұл... Неге қонжық, иә, шынымен? Символ өткені. Өзіме ұнайды, позитивный қонжық. Өткені символ деп айттың ғой сен, біздің компанияның символы қонжық деп. Біріншіден, қолымда бар материал осы. Жоқ, мен түсінбеймін да, ескі тарап сендерге не болған, соншама хан мен ханзада болып кеткенсіңдер ма? Сонша Данияр, саған не болған? Прям өзіңе сеніп алғансың, несі бар кезде? Ең бастысы Құндызға ұнап отыр ғой, саған емес қой, саған емес қой. Неге сен қарқынды өзінше болып кеткенсің сен? Қонжық ұнап отыр ма, ішіндегі адам ұнап отыр ма? Құндызға мен түсінбеймін. Бетперде киген адам бетпердені қолдайды екен да? Негізінде. Сол үшін екен ғой. Сендер бетпердемен келдің ғой осы жерге, сол үшін қолдап отырсың ғой сен. Иә. Сен по факту ғой болды ғой. Шындықты айтатын адам едің ғой. Бірақ сен шындықты айтпайсың да осы жерде. Осындай кезде немеге қолдамайсың сен? Сөйлеп отырсың енді? Вот, что там? Жоқ, жоқ, Данияр, мысалы сен тікелей сұрасың ба? Мысалға арғы тарапта Диар бар, ажырасқандарды қабылдамаймын деген және мына жақтан Өтегенов Данияр бар, иә? Және Диар шымылдық аша салған кезде ренжімеңіз, мен сізбен таныспаймын деп бірден қызды қайтарады. Данияр болса, кім келсе де онымен кездесуге барып, жақсы кездесу ұйымдастырып, сыйластықпен әйтеуір амалдап шығарып салады. Бірақ одан кейін расымен де Мадина сияқтылар үміткерге сыйластық танытпайды, сендер ханзадасыңдар деп шығасыңдар. Сонда сыйластық үйлену керек пе еді расымен де? Жаңыл хан, сенен сұрайыншы, мысалға бұл ханзада емеспін деген дәлелдеу үшін өзінің
талабына кайшы келип ажырашкан турмуш курган кызга үйлөнү керекпи? Бул Даняр булай сүйлөйт да, мен дейтин, мен муктаж эмес, мен сыртыда таанып табып алам деп. Неге анда осы жобада отсуң, муктаж болуп? Я шынымен де муктаж адамның бір орын алып отсың ғой. Сен егер муктаж болмасаң, сырттан тауып алатыныңа өз-өзіңе сенімді болсаң, неге сен осы жобада отырсың? Жарайды, тыңда. Сендердің бір қателіктерің, мен жаңа YouTube арнасында айттым ғой. Мысалы, 16 қатар сөз айтсам, 16 қатар сөз айтсам, оның яғни басы бар, ортасы бар, аяғы бар нәрсе де, бірақ сендер сол жерде керегін ғана алып аласың да, менің мына жалпы сыртта да тауып алам деген сөзім контекстен жұлып алады. Иә, жұлып алады да, содан вывод жасайсың да, сендер ең үлкен қателіктерің. Мен ойлаймын да, сен қателігің. Бұйырмады ғой микрофон бүгін. Данияр, сен просто қауіпті аймаққа түскеннен кейін осылай жаның шығып тыпыршып жатсың. Оның алдында мысалға сен үндемей отырдың. Мен дауыс бермей қойыңшы, ағайында. Құрметті халық, мен бүгін шығуға дайынмын. Шәке, жігітше айтам. Маған халықтың даусы бермей қойсын. Міне, бір адам кету керек па? Дәл қазір кетем. Валлахи айтам, жігітше айтам. Потому что саған орның керек емес. Сен қанша саған ажырасқан қыз келді. Все, после этого сенің желаниең кетіп қалды. Мейірбек, саналарым жоқ сендердің. Ойлашы, біздің кінәміз жоқ қой. Егер де орындығын саған керек емес болса, не үшін отырасың сен мына жерде? Жоқ, енді дұрыс қаламын. Құндызды ревновать етіп жатсың ба? Тыңдашы, мен сен неге үйтіп айтып жатсың? Сен қорыққаннан шырылдаватсың деп. Мен дәл қазір кетуге дайынмын. Шақ мырза рұқсат берсе, мен қазір шығам да кетемін. Значит, саған орындық керек емес. Мен мысалға мында ұзатылып кетемін. Өзімнің мысалға жігітіме қарсы тұрдым. Орындық осы жерден ұзатылып кетемін деп. Саған ондай вообще керек емес. Саған эфир керек емес. Өйткені сен жігітіңе қарсы шыға беретін қызсың. Просто саған төрт рет ажырасқан қыз келді. Соған сен ренжіп қалдың да, бұртиып қалдың. Соған енді барлығы кінәлі болып қала ма? Жоқ, мен Мейірбекке жаңағы пат-патрет барлығы Мейірбек деп айтқаны жыным кетті. Өздерің ойларың жоқ просто. Данияр, при чем тут Данияр? Мейірбекке өзі сөйлемейді, сен Мейірбектің үстіне неге сөйлесіп отырсың енді? Жоқ, мен сен өзіңе жының келген, сен бізге атылып отырсың. Неге Данияр деп таңдалды деп жының келіп отыр? Халық таңдайды, уайымдамай ақ қой, Данияр. Жоқ, мен қорықпаймын. Мен сыртта да табамын. Мен красавчикпін, не переживай. Мен Құдайға шүкір. Данияр, просто бар ғой. Жобаға не емес, андай сырттан да тауып үйреніп кеткен адаммын мен деген. Сенің қазір сөйлеген. Байқашы, мына жаққа да келген себебім бәлкім осы жақтан да бір Аллахтың бұйырып келіп қалатын шығар деген ойым болды менің. Нет, Данияр, қазір сен сөйлеп осылай жүріп жатқаның просто сен бізге ренжіп қалдың. Саған дауыс бергеніне қатысушыларға қатты ренжіп жатсың. Құндыз саған дауыс берді, оған атылып жатсың. Бірақ та бұл кезде біз өзіміз таңдадық, кім лайықты, кім мұқтаж деп өзіміз таңдадық. Соған сен ренжіме. Вообще давно кетуің керек еді, сен просто именно сарапшы болып отырғаннан кейін. Не надо, жігіт болып мойнымен қарсы тұр мысалға өз. Неге сен өзіңнің ойыңды маған тықпалатсың, әйгерім? Сен қарашы, мен екі тарапты да ұстанбағасың да? Сен Құндызға ренжіп жатсың ғой, оны үміткер екі. Құндызға ренжіп жатқан жайым жоқ, мен ол не үшін кездесіп? Сен Ақнұрға атылып жатсың, саған нақты дауыс берген адамдарға сен қарсы айтып жатсың. Жоқ, қарашы, сен мені естіп отырсың ба? Сен айтасың да маған, тыңдаңдаршы, әйгерім, айтасың да сен. Сен қазір шырылдап жатырсың, өйткені сен шығып кетуге қорқасың дейсің, иә? Солай ойын болды. Ей, мен қорықпаймын шығып кетуге ше. Сон, мен просто на Стада Баранов көздерін ашсын деп әдейі ашуланып жатыр. Сен сонда бізді Стада Баранов деп жатсың ба? Сонда біздің барлығымыз Стада Баранов ма? Иә деп отырмын ғой, міне Мейірбек айтты. Нақты, Данияр, нақты кім саған Стада Баранов? Ал айт. Қара, Ерман бастады, Мейірбек. Ойлар жоқ та өздерінше. Қалай ойлар жоқ? Біз бірінші дауыс беруде. Сол звук бойынша кете береді да, понимаете? Сөйлеп жатыр ғой. Сөйлеп болды, қазір айт енді. Бірінші дауыс беруде біз өзіміздің дауысымызды бердік. Одан кейін төрт адамға қайтан дауыс. Мен мысалға өзім таңдайтын адамды нақты білген жоқпын, ойым болған жоқ. Өйткені сен ойым жоқ. Сен өйткені стадаға кіріп тұрсың. Айтып қойғанмын, қайдан ойым жоқ. Ол төрт адамға мен беремін деген ой болған жоқ. Мен де нақты бір адам болды, сол адамға бердім. Кімге беремін деді? Анжақ, Мейірбек. Онда Данияр деп ойын ауыстырды. Негізі ондай болды я шынымен, Камила. Яғни кім дегенде кездесе Мейірбек дедің де, содан кейін микрофонды беріп жатып басқа біреу Данияр дегенде Данияр деп ауыстырсам бола ма дедің яғни. Жоқ, былай болды. Мен негізі... Жоқ, былай болды. Мейірбек өзім шығам деп айтам деп...
Данияр, ты не офигел бізді стада баранов деп айтатындай? Ты за себя отвечай, біз өзіміз білеміз, кімге дауыс береміз. Егер де бір адам, может быть, поменяла свое мнение, но она сама знает, сен стада баранов деп айтатындай. Ты кто такой? Неге ол? Неге ол? Бірінші ойында тоқтамайды. Есіне сұрады, сен кімсің бізді қойға тенейтін? Хорошо. Енді... Кімсің? Сен кімсің? Сен менің ойыма вообще не үшін кейіп сұватсың? Мен жауап берейін де кім екенімді. Тыңдасайш. Қара, сен мысалы, сен ауылда қой санап көрдің бе вообще? Бәрі кірген кезде бірінен кейін бірі кете береді. Енді тыңдап болсаңдаршы, қазір айтып болсын, сосын жауап бересің. Жоқ, жауап бермеймін, сен бәрібір ондай түсінбейсің. Сен санаң жетпейді. Маған айтшы, маған айтшы. Айтшы, айтшы, біз тыңдайық, иә. Ауылда қойларды кіргізген кезде. Ал андай фото көрдіңіздер ме? Екі кереге тұрады да. Сол жерден қойдың басы өтіп отыр ғой. И хотя ана екі жағы ашық, понимаете? Содан бәрі өтіп атады да, и не мыслите, как стадо баранов деп жазылып тұрады. Сондай мен оймен айтып жатырмын да. Жалпы енді ол жаратылыстың өзі сондай, яғни қой бір жаққа жайылу үшін міндетті түрде алдында текесі болу керек, яғни серкесі болу керек. Ол қайда барады? Қалғандары да соның артынан ереді енді жаратылыс сондай. Ол ана жері забор ашық тұра өтіп кете берсе болады. Просто олар ойламайды. Аха. Е, Камила, сенің бірінші ойың нақты мейірбек болған жоқ. Менің ойым мейірбек болған жоқ. Тыңдаңдаршы енді. Бір адам қателесті деп айтпай қойыңдаршы мен. Онда сен сөйлемеу керексің басы бұл жерде. Тыңдаңдаршы енді, пожалуйста. Мен өзімнің ойымды Камилаға бердім. Одан кейін төрт адам мен ешқайсысына бергім келген жоқ. Мен дауысын бермеймін дедім Шақмырза, шын ғой? Беру керек деді. Шаке сөзі Ерлан теке болып тұр ма? Мейірбек өзі шыққысы келіп тұр, маған бере беріңдер деген әңгіме. Сен теке болыпсың ба сол кезде? Мейірбек дедім, сені байқап мен саған бергім келген қайтадан дауысымды. Сен не деп отырсың мен жайлы? Ол мен айтып тұрған жоқ. Мен бірінші бастадым Мейірбек деп айттым, мен оған себебім бар, Мейірбек не үшін кету керек деген сияқты. Ол мен айтып тұрған жоқ конкретно. Сен қазір не айтып отырсың? Жоқ, былайда енді бар. Олай дұрыс айтып отыр ғой. Демек енді Ерлан текелері болып отыр ғой енді, серкесі болып отыр ғой, жол бастап берген. Мен мысалы... Солай болып тұр ғой. Короче, сен... Жоқ, мысалы мен Мейірбекке дауыс берген жоқпын. Жоқ, Мейірбек өзі қалады ғой, біз соны істедік, Мейірбек... Тұра тұр, тұра тұр, не болды, Еркебұлан, не болды саған? Келші, ортаға шығып, айтшы микрофон. Неге сендер қалағанын беріңдерші микрофон жігітке. Жоқ, тоқтатшы, енді беру керек болса бересің. Жоқ, мына ескі тарапқа атылып жатсың, Данияр. Мен сенің пікіріңді қолдаймын. Бірақ мынау стада баранов дегеннен енді қатты кеттің, бауырым. Өзің ойлан, стада баранов дегеннен слишком. Потому что сен мысалы қара пікір таласы қызу, сонымен қонжық түрін көрсете ме? Менің ойымша мұндай пікір таласта кейін иә, мына жерде ортада қонжығымыз бен құндыз отыр, және Даниярдың ашуы кәдімгі сыймай бара жатыр ішіне. Бірақ ашуы жаңағы қонжықтың маскада келуі, сонымен қатар жаңағы қатысушылардың біреуі қой сияқты бір біріне өз пікірлерінің жоқтығы және біреудің пікіріне еруі. Дұрыс айтасыз. YouTube арнасында әйгерім Назира айтты ғой, типа сен дауысқа түсіп жатсың, сол үшін ашуланып жатсың деп. Менің ашуымның бірінші себебін айта кетейін. Мадинаның Даниярға үміткерлерге сыйластық көрсетпейтін деп айтқаны тиді маған. Өйткені ол необоснованно. Ол өзі, иә, шынымен де өзі құрмет көрсетпейді, ауылбай дейді, ол қалай деймін де. Бұл бір. Екіншіден, жаңағы ана YouTube арнасында кішкене эмоцияға беріліп келдім. Одан кейін мына жігіт тағы да қонжықпен шыққан ба деп отырдым. И бұны маскасын бүгінде шешпеймін дегеннен кейін менде жарылды уже. Иә. Бұл не деген сұмдық деген нәрсе ғой. Жаңағы жаңа тарап қана ма бір үйір қой болып жүрген, жоқ әлде өздеріңнің де қатарында бар ма? Иә, білмеймін енді кімдер Мейірбек деп айтты, бәлкім ішіндегі өзінің ойын айтқан бар шығар. Бірақ андай сол дауысты ми сол запрограммировано дейді ғой, сол дауысқа үйреніп қалады да. Жоқ, ой емес, Шақмырза айтты. Мейірбек деп жатыр ма? Андай Мейірбек. Жоқ, Данияр. Мейірбекті нетіп отырған жоқпын. Данияр десе разница жоқ маған. Өздеріңнің жеке дара ойларың болсыншы. Мен просто өздерің ойы жоқ адамдарға ответ берейін. Данияр, енді тыңда. Біріншіден жаңағы қойлар дегенің енді қате болды, өз тарапың болсын, кім болсын, бұл өтірік. Мынау вообще енді слишком, өзің лично мен сені сыйлаймын, бірақ мына әңгімең нашар болды. До конца деп жатқан жайым жоқ. Жоқ, до конца айтпасаң, до конца айтпасаң. Жоқ, до конца. Сендерге баран деп жатқан жоқпын, сендердің дара ойларың болсын. Жоқ, сол айтайын да, енді стада баран сияқты ойламаңдар. Сенің шашың теке сияқты демейді ғой ешкім, просто тыңда до конца. Сендер вообще сен айтып отырсың. Тезірек айтшы, еркебұлан. Кеман айтып отырсың, Мейірбекке бәрін дауыс беріп кеттіңдер дейді. Мейірбек оны өзі сұрап алған біріншіден.
Өзі маған беріңдер деп айтты. И сен вообще тағы да айтқың келеді? Мейірбектің өзінің решениесі жоқ па? Или өз өзін қорғай алмай ма? Ей, Мейірбек, сен баған бер, мынаяқтың бәрін қырылыстырып қойып, не қып отырсың? Жоқ, сен неғып мәселенің төркіні онда емес. Даниярдың онда орнында онда кім болу керек еді? Данияр, сонша шырылдап отырсың ғой, айтсайшы, сенің орныңда немесе Мейірбектің орнында кім болу керек еді? Оған бәрі. Дина, білмеймін, сен сұрағын түсінбедім. Ол жерде қандай ол бір болу керек емес. Былай түсіндірейікші, былай түсіндірейік, сені түсінбей отыр Данияр, былай түсіндірейік енді Даниярдың теңеуі ашуларыңа тиіп отқан шығар. Енді тура сол Даниярдың айтқанын Абайдың тілімен жеткізейін. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның дейді. Түсінесіңдер ме? Соны жеткізе алмай отыр. Көп айтты, жұрт айтты деп көніп болып соған инана берудің қажеті жоқ. Әр қайсыларының өздерінің пікірлерің болу керек. Әсіресе таңдау мәселесінде. Құрметті қатысушылар, таңдау мәселесіне немқұрайлы қарағандықтан талай зардап көрдік қой. Сондықтан таңдауға келгенде, жарайды елдің бәрі беріп жатыр екен ғой, мен де бере салайын деген емес. Не болады, қалай болады, менің ойым осындай деп дауыс беріңдер, маған сол жетеді дейді. Өйткені мен де Данияр сияқты куәгер болдым. Мысалы, нақты Дәулет мысалында куәгер болдым. Жарайды халық беріп жатыр ғой Мейірбекке, Мейірбек дей салдың, е? Міне, яғни осыған қарсы болып отыр. Және Қонжықтың жүзіне қарсы болып отыр. Көрсетесіз бе түріңізді? Бүгін жоқ. Бүгін жоқ, көрсетпеймін. Ай, шыламай ха. Өкінішке орай бүгін көрсете алмаймын. Көрсетпеймін дейді. Ол да өзінің бір ұстанған ұстанымы. Құндыз егер таныстықты жалғастырса, үшінші кездесуде көрсетемін деп айттыңыз, е? Бәлкім, иә. Жалғастыра ма? Иә, Данияр Нарман орындайық, таныстық жалғасады. Таныстық жалғасады. Сәттілік, шығарып салайық. Рахмет келгендеріңізге.